24 кезде телеарнасында жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге мен Алтынай Нөгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минут аралықта мен және менің әріптестерім сіздерді мәдени өмірдегі басты жаңалықтармен таныстыратын боламыз. Қазақстан Республикасының тұңғыш президент мұражайында балалық шақтан көзқарас жобасы жүзеге асырылуда. Залдардың бірінде балалар шығармашылығына арналған көрменің ашылуы өтті. Әртүрлі техника мен жанрда орындалған жүзге жуық жұмыс. Мұнда ешқандай шектеулік қойылмады. Балалық шақтан көзқарас жобасының мақсаты өнерді де талантты балаларды тауып, өнерге баулу. Бұл байқаудың ерекшелігі жалпы орта білім беру мектеп оқушылары арасында жариялануында. Арнайы көркем шығармашылықпен айналысып жүрген балалар үшін ұйымдастырылып отыр. Бұл байқаудың нәтижесі де күткеніміздей болды. Көрмеде байқау жеңімпаздарының жұмыстары ұсынылды. Мұнда алуан түрлі панолар, түрлі графикалық және кескіндемелік техникасында орындалған картиналар, қолтаңбалы өнер заттары, тіпті зергерлік әшекейлік бұйымдарын да кездестіруге болады. Көрермендерді таңғалдырған дүниелер ол жас астаналықтардың қолынан туған тері, киіз, мата аппликациясы тәрізді өнер туындылары. Оларды моншақ, пайеткалар мен кестетіп тігіп, қуыршақтар, торсық сияқты ыдыс-аяқ дайындайды. Көрменің салтанатты ашылуында байқау жеңімпаздарын марапаттау рәсімі өткізіліп, сонымен қатар сәндік қолтаңбалы өнер мастер-класы ұйымдастырылды. Бұған қоса, балалар өз талантын домбыра ойнап, немесе ән айту арқылы көрсету мүмкіндігіне ие болды. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарынан біле аласыздар. Вивальдидің атақты жыл маусымдар классикалық туындысын тыңдау жадыны жақсартуға септігін тигізеді екен. Киеті қаласы университетінің докторлары осындай тоқтамға келіп отыр. Зерттеу жұмыстары 24 адамның белгілі ретте орналасқан сандардың қатарын еске сақтауынан тұрды. Антони Вивальди әуенін бірнеше сағат бойы тыңдаған тыңдармандар ғана басқаларына қарағанда тапсырманы сәтті орындап шықты. Ғалымдар бұл ерекшелікті классиканы тыңдағандағы назардың ұлғаюымен байланыстырады. Бұған қоса Вивальди симфониясының тағы бір әсері дене сырқаттарының басылуында. Сол себептен де ғылыми ортада Вивальди әсері деген жаңа термин шарлап жүр. Ғылым қайраткерлері бұған дейінде Моцарт әсерін анықтаған болатын. Ал оның туындылары бөбектер ақыл есінің дамуына өз септігін тигізетіндігі баршаға аян. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясы фортепиано әуені кешін өткізеді. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театры Бейбарыс Сұлтан қойылымын көрермендердің назарына ұсынбақ. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры Травиата спектаклімен ерекшеленбек. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.кз сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.